Майлауданда былтыр балаларға арналған 8 ойын алаңы пайдалануға берілді. Оның 4-еуі Басқұдық пен Атамекен ауылында орнатылған. Ал Дәулет, Маңғыстау, Батыр және Қызылтөбе ауылдарына бір-бірден жасалған. Барлығы да заманауи үлгіде. Мәселен, Басқұдықтағы 2 ойын алаңы 299 шаршы метр аумақты алып жатыр. Онда 4 әткеншек, 2 сырғанақ пен жасанды жасыл алаң бар. Айта кетейік, балақайларға арналған ойын алаңшалары тұрғындардың сұранысы бойынша тарту салынған. Бұл алаң өте жақсы салынған, сапалы түрде кешке балдардың бос уақыттарында осы жерде ойын алаңында өздерінің балалық шағын еске түсіріп ойын алаңында өткізеді. Біз күн сайын алаңды осы бақылауға алып, осылардың салынған құралдарын балалардың ойнайтын алаңындағы жабдықтарды сындырмауға қадағалау жасап жатырмыз. Қосымша 2 ойын алаңын салу жоспарлануда және бір спорт алаңы бар. Сонымен қатар ауылдық округ аумағында орналасқан 2 спорт алаңы мен 2 ойын алаңын күрделі жөндеуден өткізуге қаражат бөлініп, қазіргі таңда сметалық құжаттамасы жасақталуда. Бұл сметалық құжаттамасын аяқтап, құрылыс жұмысына қаражат бөлуге ұсыныс берілетін болады. Сондай-ақ ауыл ішілік көшелердегі көше жарық шамдарының LED лампаларын ауыстыру бойынша қаражатлы бөлініп, қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамасы жасақталуда.